2019-2020 оқу жылын аяқтау туралы Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымының басқарма төрайымы Шамшидинова Күләш Ноғатаевнаның 2020 жылдың 21 сәуір номер 104 бұйрығы негізінде бұйырылды. Оқу жылының аяқталуына келесі мерзімдер бекітілсін. Оқу аяқталсын. 7-11 сыныптар 2020 жылдың 25 мамырында, 12 сыныптарда 2020 жылдың 30 сәуірінде. Мектеп бойынша сыныптан сыныпқа 611 оқушы көшті. 7-ші сынып бойынша 144 оқушы, 8-ші сынып 123 оқушы, 9-ші сынып 92 оқушы, 10-ші сынып 160 оқушы және 11-ші сынып бойынша 92 оқушы. 2019-2020 оқу жылының қорытындысы бойынша 10-ші сыныптан 14 оқушы үздік куәлік үміткерлері атанды. 11-ші сынып бойынша 15 оқушы. 9-ші сыныптан 7 оқушы үздік атанды. 8-ші сынып бойынша 15 оқушы. 7-ші сынып бойынша 11 оқушы оқу жылын үздік бағамен аяқтады.